Өнер үйінде жыр оқып зерлі, сыпырып тастап отырған маңдайдан терді, қарындасың ем, аға деп жырылып топтан жарқылдап, жап-жас келіншек жаныма келді, жақынын тауып алғандай, жайран күй кешіп, жүріңіз үйге деп қоймай алдымды тосып ағалап тұрған келіншек, алдыңғы жылы арқаға келіп қоныпты Алтайдан көшіп, атанам сонау Алтайының қырында қалды, бие бау қалды желіде, құлында қалды, сағынып дәптен төркінін, көзінің жасын көрпесін сала жүріп ақсығымдап алды. Күйеуі тойған қозыдай момақан жігіт, ісі көп сөз аз, ерсінді мінезі сынық, ауылымыз жайлы айтылған әңгімелерді біресе тынып тыңдайды, біресе күліп, сағыныш шіркін, болмаса жүгіні жеткен, қояды мақтап шүкір деп бүгінін еппен, ағасы келмей қойыпты қызметін қимай, атаны ауру, іні жоқ, сіңірі кеткен, ен домға тиын ептеген, табылып мүмкін армандап қояды. Көркейіп барсам деп бір күн, шиден ары деп шығарып салғанымызбен төркіннің қамын жеп өтер қыз деген шіркін. Қолынан піскен табанан құртпенен майын алдыға жайып, баппенен қайырды шайын, сақталған сүрі, қатығы, кәделі жілік, анамдай ұстайды екен ау дастархан жайын. Білмеймін неге, жанымның сұрауы мекен сағынып, мен де жүрген соң ұнады мекен, қолы да дәмді, ісі епті, уайым адал білікті болса, бір қыз да бір ауыл екен. Аңсаса аулын, түсінем заңдылық жайды, мәжнүнде емес кешетін мәңгіріп қайғы Қазақстан ба, сүйеді Қазақстанды орысшасынан басқаға шаң жуытпайды. Көкшетау деген қаланың маңындағы ауыл, алыста қалған ауылын сағынған ауыл, жайланып тірлік кешірер жер екен шіркін, жаныңда ағаң болса егер, жаныңда бауыр, толқындай нәзік сезімге ағыстар өнген бойырып кейде, басылар арыстан кеудең, сағынып жүрген төркінін, қарындас көрсем ағасы болғым кеп тұрады алыстан келген.